Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Жалған тарих болмайды, бірақ жалған тарихшылар болуы мүмкін. Біз бәріміз тарих сабағын оқимыз, бірақ бәріміз тарихтан сабақ аламыз ба? Біздің тарих білгенге қалың тарих, оқулығы жұмжыға, бірақ тағы деп қадыр атамыз айтқандай, бұл салада зерделенетін тұстар қайсы? Бұл сұрақтарды біз алдағы уақытта бірге білетін боламыз. Сонымен біздің студиямыздың бүгінгі қонағы Евразия ұлттық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы Оразбаева Алтайы Иранбекқызы. Біздің бағдарламамызға қош келдіңіз. Рахмет. Алтай ханым, енді ілгерігі ғалымдардың сөзінде отар елдердің тарихын отарлаушылар жазады деген бір сөз бар. Егемендік алғаннан кейінгі тәуелсіз елдің тарихы қалай жазылады, оны кімдер жазады? Осы тәуелсіз елдің тәуелсіз тарихшысы ретінде ұлттық тарих ғылымында орын алып отырған жаңалықтар жайында бастасақ сөзімізді. Рахмет. Жақсы айттыңыз, шын мәнінде мен өзімді тәуелсіз елдің тәуелсіз тарихшы ретінде сезінемін. Ал енді жаңалықтар дейсіз, шын мәнінде жаңалықтар баршылық. Өйткені біз сезінейік, сезінбейік, бірақ бүгінгі тұста Қазақстан болсын, Қазақстанның оның ішінде мынау тарих ғылымы, әлеуметтік ғылымдар әлемдік мәнмәтінде соның бір құрамдас бөлігі ретінде соған еніп жатырмыз. Сол себепті әлемдік тарихта болып жатқан үлкен-үлкен жаңалықтар бұл ең алдымен тарих атаулының өзінің пәні мен мазмұнына байланысты. Оның логикасы. Бүгінгі тарих ол адамға бетін бұрған жанды тарих, микротарих дейді, немесе альтернативті тарих деп жатады баламалы түрдегі. Неге десеңіз, бұрын біз дағдылансақ, ана материалдық дүниелерді, белгілі бір саяси дүниелерді зерттеуге шұғылдансақ, кейінгі, қазіргі кезеңгі тарихшыларға деген, тарихтың өзіне деген талап, бұл адамға қатысты дүниелерді, оның ділі мен діліне, оның дүниетанымына қатысты дүниелер зерттеуге бағыт бұрып отыр. Екіншіден, үлкен жаңалық бұл әлемдік деңгейдегі тарихты біз қанша объективті шынайы түрдегі қағидатқа сүйенеді дегенмен тарихты жазатын адамдар. Ол адамдардың өзінің субъективті моменттері болады, мысалыға ұстанымдары болады. Сол себепті қазіргі тарихшы мен бұрынғы жылнамашыларды салыстыруға болмайды. Бүгінгі күннің тарихшылары бір емес бірнеше тілді меңгерген, сосын ғылыми мынау құрал саймандарды жақсы меңгерген, шебер меңгерген, өзінің тақырыбын таңдауда еркін білдіре алатын, көңілін дегі ойын айта алатындай ерік түрдегі тарихшылар деп айтамыз. Содан кейінгі әлемдік деңгейдегі ірі жаңалық бұл тарих кім үшін жазылады? Тарих жеткенше ұрпақ үшін жазылады. Сол себепті қазір айтады ғой, балаларымыз өсіп келе жатыр, олардың жаңа қабілетте, құзыретте ерекше бұл Z буынды деп жатады. Шын мәнінде виртуалды дүниелерді қабылдауға сондай құмар, құштар. Сол себепті осы болашақ буынды тәрбиелеуде біз олардың жаңа қабілетімен құзыреттерінің барлығын ескеруіміз керек сияқты. Ал енді отандық тарихтағы осы айтылып отырған жаңалықтардың сабақтасуы қалай болып жатыр деген мәселені қозғайтын болсақ, әрине осы жылдары шын мәнінде біздің мынау ел басымыз бар, ел ағалар бар, тарихқа жан ашитын, халықтың тағдырына жан ашитын. Сол кісілердің жаңа инициативаларының негізінде үлкен-үлкен бағдарламалар болды. Мәдени мұра дейміз, тарих толқынында дейміз, мәңгілік ел деген қазір проект жүргізіліп жатыр. Бұл негізінде мақсаты өте дұрыс бағдарламалар. Осылардың арқасында біз тау-тау, том-том қазір деректерімізді сонау жердің түкпір-түкпірінен жинақтастырып жатырмыз. Тарихи деректерімізді. Иә, тарихи деректерімізді жинастырып жатырмыз. Бірақ енді ол деректердің қаншалықты ғылыми айналымға кіргісіп жатқаны, оның қаншалықты өзінің оқырманына немесе сол болашақ қазақстандарға жеткізіліп жатқаны, ол өзінше бөлек сұрақ. Екінші мәселе, иә. Сол себепті жаңағы дүниелерден келе жоғарыда айтылған
әлемдік тарихнамадағы. Бүгін тарихымызда өзгерген сияқты. Неге? Өйткен сала-салаға тарам-тарам болып, қазір сала-салалардың негізі қаланды. Айталық, мынау шығыстану дейміз. Шығыстанудың ішінде жапонистика бар. Сосын жаңағы ұйғыртану, қытайтану деген сияқты салалары бар. Содан кейін ірі-ірі дүниелердің мысалыға негіздері қаланды. Диаспорология дейміз, өркениет нама дейміз. Сосын мынау әскери іске байланысты, айталық мемлекетті қызметке байланысты, этносаясат, конфессияаралық қарым-қатынас, мысалға гендерлік саясат, осы тақырыптардың барлығы, мәселен ки, бұдан ертеректе біз бара алмаған тақырыптар. Олардың тарихи, тарихнамамызда қойылымының өзі, Мұхтар, бұл меніңше үлкен жаңалық. Жетістік болды, тәуелсіздікпен бірге келген жетістіктер деп айтсақ болады. Сол себепті енді осыларды ары қарай жалғастыру, соның сабақтастыру, жетілдіру, ол енді болашақтағы міндеттер. Енді сөзіңізде тарих ғылымының жетістіктерімен қатар, біраз дағдарысты тұстарының да бар екенін сөзіңіз шығынан байқап отырмыз. Сіздің осы кейбір осы тарихта қазір осы саладағы дағдарыстардан шығуда өзіңіздің жеке бір ұсыныстарыңыз, жоспарларыңыз, жобаларыңыз бар ма бөлісетін? Қолымыздан келгенше, қаншалықты енді біліміміздің жеткенше, бізде әдейі бұл тақырыптарға ойланып жүреміз. Себебі біздің кәсібіміз де соған байланысты. Шын мәнінде біз жаңағы әлі де болса, мынау қызбалыққа салынуды, эмоцияға берілуді тарихи фактілерді беруде. Жаңағы сосын қалай деп айтсам екен, кейбір өркениеттердің, мүлдем бөтен мәдениеттердің жаңағы кебін киюге, немесе жаңа хронологиялық шеңберін тарихымыздың ұлғайтқан кезде біз керемет бір жетістіктерге жететін сияқты. Сондай бір дүниелер бар, ол дұрыс құбылыс емес меніңше. Мысалға ДНК талдамасына байланысты қазір жаңалықтар. Қазір зерттеушілер, әсіресе жас зерттеушілер бұл сенсацияға құмар болып кетті. Жаңа айналып келгенде Шыңғыс ханды қазақ деп шығарғаннан біз не ұтамыз? Елбасының өзі айтты кеше. Иә, шын мәнінде ол тарихи тұлға, әрине өзінің заманына, өзінің кезеңіне үлкен бір үлес қосқан. Оңды болсын, солды болсын, оның да енді тарихи тағылымы бағалана жатар, бірақ дегенмен ол одан біз аспайтын сияқтымыз. Біз өзіміздің өркениетіміздің жаңа уақытылы мерзімнің жаңа ұлғайту емес, оның құндылықтарын зерттеуіміз керек, ішкі институттарын зерттеуіміз керек, ішкі заңдылықтарына қол жеткізуіміз керек сияқты. Содан кейінгі тақырыптар біз әлі барамай жатқан, меніңше бұл мысалға ауызша тарих айту дәстүрімен, соның үлгілерімен, мынау жанды деп атаймыз ғой, деректер жанды, тәнді болып келеді. Соның ішінде біздікі жанды дерек. Біздің тарихымыз бөлек тарих. Ол жаңағы көшпелі өркениет деп жатса, кейбір кісілердің көңіліне келеді. Ол дұрыс емес. Себебі өркениет нама деп аталатын үлкен ілім бар. Оның ішінде ала мен құла деген жоқ, тең мен теңсіздік деген жоқ, ақ пен қара деген жоқ. Әр мәдениеттің, әр өркениеттің өзіне тиесілі құндылықтары болады. Ал соны жеткізе білу ол өзінше бөлек жағдай. Жолдарын десеңіз, жолдарына қатысты жаңаға айтып отырған дүниелерден келіп саятын бір ой. Біз өзіміздің тарихымызда оқшалана бермеуіміз керек. Бүгінгі әлемдік деңгейдегі мәселелерге интеграциялануымыз керек. Адамзат тарихын бір бөлшегі ретінде қарастыру керек. Мысалға Қазақстан тарихын жаңағы әлемдік мәнмәтінде қарастырмай, тек өзіміздің арамызда ғана жаңағы жақсылықтарын осында жетістіктерін атай бергеннен, біз болашақта жетістіктерге қол жеткізе алмаймыз. Неге десеңіз, Қазақстан, әлемдік тарих мәнмәтіндегі Қазақстан, немесе евразиялық көшпелілер және антикалық дүние, айталық, қалай деп айтсам екен, орта ғасырлар, немесе батыс-шығыс координаттарындағы көшпелі өркениеттің мән мағынасы, немесе өзіндік үлесі деген осындай үлкен тақырыптарды, глобалды түрдегі, жаһандық түрдегі тақырыптарға барсақ, және өзіміздің құндылықтарымызды олардың құндылықтарымен жаңа теңдестіре отырып, салыстыра отырып, соның астын сызып, ерекшелігін таныған жағдайда ғана біздің тарих алға жылжитын сияқты. Тарих десе, біз қолдан бір батыр жасау, немесе бір биді, шешенді бір тірілтіп, сонымен мақтану,
ұлт арасында бір кейбір рулардың арасында бір бәсеке деген сияқты жаппай бір белең алып үрдіске айналып бара жатыр. Негізі тарихтың негізгі біздің білуімізше мақсаты негізі қазақ болсын, жалпы мұсылман адам осы шақпен өмір сүреді. Біз өткенімізде осындай батыр болғанбыз, біздің атамыз Шыңғысхан болған, немесе біздің ертең болашағымыз осындай бір биікке жеткелі тұр демей, әркім өз ісінде аманатты адал атқарса, тарих сонысымен құнды деп ойлаймыз. Енді ол тарихтың бір мақсаты, тарихтан біз кеткен тарихи кемшіліктерімізден сабақ ала отырып, соларды бірлікке, татулыққа, берекеге ұйыстыру болатын. Енді қазір көп жерде осы елдің ішінде, ана жерде де ас, мына жерде той, мына жерде бір батырды күнде бұл әлбетте батырларымызды көтеріп ардақтағаннан біз ұтылмаймыз. Бірақ солардың бір елдің арасында бөлшектеуге алып бара жатқаны тарихшы ретінде қынжылта ма жалпы осы оқиғалар? Әрине қынжылтады. Мысалыға тәуелсіздік жылдары Мұхтар бұрын-соңды болмаған көп ғалымдар қорғады. Оның ішінде жаңа тақырыптар әртүрлі. Қорғасын, оның сапалық жағы өз алдына бөлек әңгіме, сандық жағынан көп. Соның оннан бірі десек те, соның ішінде жақсы терең жұмыстар орнықтырса, олардың әрқайсысы шын мәнінде өзінің мектебін қаз қалыптастыру керек. Өзінен келе жатқан ұрпақты, мысалыға тарихшыларды жанына жақындатып, тәрбиелеп, осы бағыттағы жаңа өзін ұшын шығарып қойған мәселелерді олар тереңірек зерттеген кезде ғана белгілі біз шын мәнінде дұрыс дүниелерге, ақиқат дүниелерге қол жеткіземіз, қорытындылар жасай аламыз. Ал егер де бөлек-бөлек баяғыда ана билерге байланысты есіме түсіп кетіп жатыр. Бір-бір шыбықтан емес, бірнеше шыбықтың басын жаңа Ғанет бабамыз сындыр деген кезде сындыра алмаған кездегі әңгімені білесіз ғой. Сол сияқты, егер де басымыз біріккен кезде, бағытымыз анықталған кезде, тарихшылар ретімізде айтар сөзімізді жаңағы сөйлер мінбеміз болған кезде ғана біз жақсы тарихи жетістерге жете аламыз. Енді билер дегеннен шығады ма, тарихшылардың арасында өзіңіз алғашқылардың бірі болып Қазақ қоғамындағы билер институты бойынша диссертация қорғап, монографияңызды шығардыңыз. Енді бүгінгі таңда қандай ғылыми мәселелермен айналысып жүрсіз? Мынау Люсьен Февр деген керемет тарихшы кісі болған француздың. Сол кезінде 20 ғасырдың басында өмір сүрген, сол кісі айтып кеткен екен, тарихшыларды екі түрге бөледі. Бірінші дейді, кәсіби тарихшылар дейді, мәтінмен жұмыс істейтін, дерекпен жұмыс істейтін. Екінші, қазіргі кезде боялып келе жатқан бұл эпистемиолог тарихшылар, немесе әдіснамашы тарихшылар дейді. Яғни ол зияткерлік деңгейдегі белгілі бір жаңа қоғамдағы тарихи үдерістерді, заңдылықтарға зерттеуге құмар. Мен өзімді сол екіншісіне қарай екінші топқа жатқызам. Неге десең, шын мәнінде маған белгілі бір жаңа фактілердің, жансыз дүниелердің тізімінен мұнша батыр болған, мұнша би болғаннан көрі, шын мәнінде төл институт ретінде осы билер институты неге қазақ қоғамында пайда болды. Неге оның жаңағы эволюциялық даму жолы қалай болды? Қандай сатылардан өтіп барып, жаңа тірі дүние организм ретінде қалай өзінің жаңағы кемелденген шағы 18-ші ғасыр? Неліктен біздің қазақ қоғамында мынау табиғи түрде керек өзінің уақытына сай мысалы қоғамнан жаңа зиялы қауым шығып тұрады. Өзінен өзі итеріп тұрады. Керек кезінде соғыс болып жатыр ма, өзінен өзі қоғам ішінен пісіріліп, жетілдіріп жаңа батырларды шығарады. Батырлардың уақыты кеткеннен кейін бейбіт заманда елдің бірлігі керек па, билер институты шығады. Яғни осындай заңдылықтар, белгілі бір математикалық формулалар сияқты, осындай бір зияткерлік деңгейдегі осындай жаңа тетіктерді зерттеу, заңдылықтарды зерттеу маған қызық. Қазіргі таңда тарихи сана-сезім қалыптасу үстінде деп айтамыз. Енді тарихтың бір тағы бір үлкен мақсаты тарихи сананы құлдық санадан ысырып, бұрынғы біздің сол жарты әлемге билік жүргізіп тұрған бабаларымыздың кезіндегі рухы, солардың бойындағы бір тарихи санасын жас ұрпақтың бойында бір қалыптастыру негізгі тарихшылардың да осы руханият, жалпы осы мемлекеттің алдында тұрған үлкен бір патриоттықта болсын бір үлкен міндеттердің бірі деп ойлаймыз. Енді осы жастарды отаншылдыққа, сүйіспеншілікке тәрбиелеу үшін осы тарихтың алатын орны қандай, осы жолда біз дұрыс жол таңдап отырмыз ба, осыған қатысты ойыңызды? Мен өзімнің тәжірибеммен сіздермен бөлісейін. Менің ойымша, жалпы Мұхтар, мынау идеология деген неден келіп жатқан дүние? Бұл қоғамдағы белгілі бір әр саладағы идеялардың жиынтығы, соны жүйелеу арқылы іштен шығатын дүние.
Бұл идеологияны, идеяны сырттан күштеп, мысалға, сен патриоттыққа дайырлаймыз деп біз айта алмаймыз. Өйткені ол ішін ара жүретін, табиғи түрде жүретін үдеріс болу керек сияқты. Мемлекеттілік деген ұғым бүгін әлемдік тарихнамада өзінше бір сала. Оның сала-сала теориялық жағы бар, жаңа практикалық жағы бар, неше түрлі аспектілерден тұратын бұл үлкен құрылым. Соның ішінде мен бөле қарастырам. Айталық, бірінші жаңағы географиялық аспектісі. Геосаяси аспект дейміз, мемлекеттіліктің. Яғни мемлекеттілік қалыптасып болу үшін қоршаған ортаның, мына табиғаттың, адамның тарих, табиғатпен қарым-қатынасы, қоғамның табиғатпен қарым-қатынасы сияқты. Өзіміздің мынау жаңағы өркениеттілік кеңістігіміздің кеңеюіне саяси геосаяси жағдай қалай әсер етті? Мәселен, кей айталық, мынау Қазақстанның территориясы 9-шы орын алады әлемде дейміз. Неліктен өзінің саны аз бола тұрып, көшпелілер соншама территорияны мысалға бағындыра алды, сақтап алды. Олар өзінің сол жаңағы айтып отырған ерекшеліктерінен келіп шығып жатыр. Олар жаңағы жерлерді жаулауды жаулап алу үшін емес, біреудің құндылықтарын басып қалу үшін емес. Ол өзінің табиғаты сондай. Ана атының тұяғы тиген жерге дейін, мысалға, біздің өркениетті кеңістігіміз жайылды. Бұл өзінше осы дүниелерді біз зерттеп бағымыз керек. Екінші, мысалыға, біз айтамыз, сыртқы саяси деген мемлекеттіліктің ішінде сыртқы саяси аспект бар. Яғни бұл жерде, мысалы, Қазақ даласында, Қазақ тарихындағы әскери қақтығыстар. Оның тек тарихы емес, жалпы Қазақ қоғамында, көшпелі қоғамында соғыс деген ұғым. Қалай түсінеміз? Неліктен соғыс болды? Соғыс үшін соғыс па, бейбітшілік орнату үшін соғыс па? Оның феноменология дейді, философиялық жаңағы астарына үңілуіміз керек сияқты. Содан кейін мынау дала дипломатиясы деген керемет ұғым бар. Шыны керек. Бүгінгі тіпті жаңағы тұрмысымызға, жаңағы қыз алыс беріске дейін соның негіздері, мәселен, кей біз тарихтан жақсы білеміз, жүйеленіп қойған осылар да неғылу керек сияқты. Келесі аспектісі бұл заңдық аспектілер. Бұл Қазақ даласындағы қазіргі конституцияға дейінгі, мәселен, кей. Сонау анау мүденден басталған бертін келе жаңағы Шыңғыс ханның ясысы бар, өзіміздің қазақтың құқықтары бар. Соларға салыстырмалы, теңдестірмелі мысалыға сондау жұмыстарын жүргізу керек сияқты. Және соңғы аспектісі бұл әлеуметтік мәдени аспект. Біз көп дүниелер жаңағы адам танымынан келіп шығып жатады да. Мысалыға біздің қоғамдағы айталық билікке қатынасы адамның. Біз айтамыз, билікке ешқандай, мысалы, мемлекетпен адамның қарым-қатынасы, жеке адам мен мемлекеттің ара-қатынасы. Мәселен, кей, біз билікке қазақ қоғамындағы жалпы қарапайым қазақтар биліктің басындағы адамға өзінің әкесі мен шешесіндей сенген. Өйткен ол құттарыған адам ғана биліктің басына болған. Оның мақсаты халқын киіндіру, тамақтандыру, сыртқы жаудан қорғау, яғни қол сенім білдіру. Сол себепті, мысалыға, осы қарым-қатынас билік феномені сияқты. Қазақ тарихын қарап отырсақ, осы тәуелсіздікке дейінгі кезеңдердегі жер атаулары болсын, су атаулары болсын, немесе бір тарихи оқиғалардың бары бір қанды шайқастармен, бір қақтығыстармен аталатынбыз. Қалма қырылған деген сияқты. Енді тәуелсіздіктен бері қарайғы кезеңдеріміз алып қарасақ, тіпті ғимараттарымыздың өзі бейбітшілік келісім сарайы, немесе осы басын біріктіру, қазақ қайшаннан бейбітшілікті сүйетін халық қой. Өзара бейбітшілік түгіл, мынау араздасып отқан, алауыз отқан ағайындардың мемлекеттердің тіпті басын біріктіруге қазақ елі кеше Сирия жағдайына болсын үлкен бір орталық болып отыр. Енді жаңағы екі дәуірді салыстырсақ, сол егемендіктен бері қарай келе жатқан тарихымызда осы қандай оқиғалар болашақта, енді сіз тарихшы ретінде бір оқиғаларды бір зерделейсіз ғой. Сонда осы 25 жылдың ішінде біз енді бір 100 жылдан кейін, 200 жылдан кейін осы ауыз толтырып айтады деген тарихи оқиғалар біздің келе жатқан экспомыз сияқты қандай басқа оқиғаларды өзіңіз айтар едіңіз? Осы оқиғалар бір енді бізге қазір білінбейді осы уақытта өмір сүріп жатқаннан кейін. Ал мынау саммит болсын, кешегі өткен OBSE болсын, мына Қазақстан сияқты жас мемлекетке бұл енді аз абырой емес деп біз ойлаймыз. Әрине, жай адам ретінде, ал тарихшы ретінде осыған сіздің айтарыңыз?
Енді бұндай бағдарды болашақ аналитиканы бәлкім саясаткерлер дұрыс берер. Бұлай қарап отырсаңыз, біздің тарихымызда революция деген ұғым жоқ қой. Кешегі Ресей революциясының тұсындағы бірді-екілі революция болмаса, революция деген бізде жоқ. Қазақтың санасында ондай сөз жоқ, ұғым жоқ қой. Жалпы санасында жоқ. Егер де соғыстар болатын болса, ол жаңағы екі көшпелі ел арасында болып жатыр. Отарлы тапқа қатысты, езгіге қатысты болмаса, өзі бағынып отырған басшыға қатысты көтерілген соғыстар көп жоқ. Сол себепті мен ойлаймын, біздің жаңа қоғыр мінезге салып, қандай жағдайда болмасын, халық өзі бәрін орнына қойып шешеді деп ойлаймын. Алтай ханым, бүгін біздің бағдарламамызға арнайы уақыт бөліп, тарих жөніндегі ойларыңызды ортаға салып, жалпы тағылымын көпшілікке осы тағылымды әңгімелеріңізді арнағаныңыз үшін бізге үлкен алғыс айтамыз. Алдағы уақытта да осы саладағы үлкен шығармашылық табыстарға жетуіңізге шынайы тілектеспіз. Рахмет. Қазақ халқы тарихын жаспен де, таспен де жазған халық. Алдағы уақыттағы жазылатын тарихтың ақпарақтары бейбіт күндер мен берекелі істерге толы болғай. Біздің бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.